Ассаламу алейкум, ардақтаған эфирде бірінші қараған телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Бүгін бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерінің кәсіби мерекесі. Атаулы күн қарсаңында жыл сайынғы облыс әкімінің алтын сұңқар сыйлығының иегерлері анықталды. Бүгін еліміз бойынша Қазақстан Республикасы парламент сенатына сайлау науқаны басталды. Айта кетейік, сенаттағы өкілетті орынға аймағымыздан екі үміткер ұсынылып отыр. Шахарымыз жасанды сәндік композициялармен көркеюде, кеншілер мерекесіне орай қала саябақтарында абаттандыру мен сәулеттендіру жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Бүгін бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерінің кәсіби мерекесі. Атаулы күн қарсаңында облыс әкімінің алтын сұңқар сыйлығының иегерлері анықталды. Төртінші билік өкілдерінің еңбек еленетін салтанатты рәсім осымен 12-ші мәрте өткізіліп отыр. Журналистердің кәсіби мерекесі қарсаңында табысталған жүлде беру салтанатына аймағымыздың әр өңірінен жиналған 200-ден аса ақпарат құралдарының өкілдері қатысты. Мереке күні марапатпен қоса арнайы ұйымдастырылған эстрада жұлдыздарының концерттік бағдарламасы да ұсынылды. Станиславский атындағы театрдың үлкен залында бүгін облыстық республикалық ақпарат құралдарының журналистері жиналды. Бірі қуанышты көңіл күймен кәсіби мерекелерімен құттықтасып жатса, бірі тәжірибе алмасу жұмыс барыстарын талқыға салуда. Осымен 12-ші мәрте өз иелеріне жол тартқалы отырған алтын сұңқар сыйлығының табыстау салтанатын Шолпан және Вдохновение би топтарының арнайы дайындаған балеттік қойылымымен ашып берді. Жалпы 2017 жыл алтын сұңқар байқауына телевидение, газет, радио, интернет журналистерінің 164 өтініш келіп түскен. Сонымен алғашқы мамандығына адалдық үшін номинациясы бойынша Жүлдені Сәтбаев қаласындағы Шарайна газетінің журналисті Әлібек Әбдірашев еңіп алды. Сондай-ақ өмірлік белсенді ұстанымдар үшін номинациясында 31-ші арнаның меншік тілшісі Людмила Батюшкина жүзден жүйрік деп танылды. С праздником, конечно, не только счастье, ну, так сказать, и профессионального роста, но и простого человеческого счастья. Ал 2017 жылдың алтын сұңқар байқауындағы ең басты сыйлықты облыс әкімі Ерлан Қошанов хабар агенттігінің Қарағанды облыстық бөлімінің ұжымына табыстады. Негізгі ақшалай сыйлық 1 миллион теңге көлемінде болды. Қоғамда сіздердің орындарыңыз журналистердің орнына ерекше деп мен айтқым келеді. Жаңа бір әріптесіміз осы шенеуніктердің біз өмірін білдіріп жатқан жоқпыз ба деп айтып қалды. Мен айттым, сіздер тек қана бізге көмектесіп жатсыздар, сіздерсіз бұл өмірдің шенеуніктердің өмірінің сәні болмас еді деп ойлаймын. Мен осы сахнаға көтерілмес бұрын интернеттен бір ақпарат тауып алдым. Біздің жер шарында 40 миллионнан астам журналист бар екен. Сол 40 миллионның ішінде мен біз үшін қарағандылық тілшілер ол ең мықты, ең алғыр, ең отаншыл деп мен есептеймін. Деньги. Главный приз. Ежегодный премии Аким области Алтын сұңқар. Бас жүлде, қымбатты көрермен. Алтын сұңқар сыйлығының жеңімпаздары хабар агенттігі. Еще раз наше поздравление. Бүгінгенді мына кәсіби мерекеміздің қарсаңында шағын ғана осы ұжымымыздың азығы еңбегін бағалап құрмет көрсетіп жатқан ұйымдастыру алқасына облыс басшысы мына Ерлан Жақанұлы сізге мың алғыс. Бізде өзі анау эфирде кадрдан тыс қалып жататын мамандық иелері көп. Солар міне орталарыңызда тұр, режиссерлар, инженер, ПТС инженер, монтаж инженері, телеоператоры, жүргізушілер. Осы кісілер болмаса сюжет болмайды. Сондықтан бұл жүлде осы азаматтардың ортақ жеңісі деп білеміз. Жүлде құтты болсын. Әріптестердің барлығын мерекемен құттықтаймын. Шығармашылық табыс тілеймін.
Хабар агенттігінің тілшілер қосынының Қарағанды аймағында қызмет етіп жатқанына 20 жылдан аса уақыт болыпты. Тынымсыз еңбек пен ұжымдық татулықтың арқасында басты сыйлықты иеленген агенттігі жұмыда облыс әкіміне алғыстарын айтып, әріптестерін мерекелерімен құттықтады. Біздің телеарнаның енді ерекшелігі, біз енді 10 адам жұмыс істейді. Бұл 10 адам шағын ұжым десе де болады. Бұнда жаңа айтып кеттім, қадырдан сықап жататын көмесе инженер, ПТС, инженер, монтаж инженері, екі бірдей операторымыз бар, жүргізушіміз бар, жаңағы 10 адам. Сол енді 10 адамның ортақ жеңісі деп білемін бұл. Бүгінгі беріліп жатқан сыйлық, марапат. Барлық әріптестерімді мерекемен құттықтаймын. Айта кетейік, Қарағанды облысы республикалық медиа кеңістіктегі ең үлкен аймақтардың қатарына жатады. Ақпарат құралдарының саны жағынан қазір үздік үштікті түйіндеп тұр. Бүгінде орталық өңірде кеңес кезеңінен қалыптасқан журналистика мектебін бүгінгі жас буын абыройлы жалғастырып келеді. Бағындырған белестері де аз емес. Ал қазіргі таңда аймағымызда тіркелген 200-ге жуық бұқаралық ақпарат құралдарында мыңнан аса журналистер еңбек етуде. Жанайдар Мекен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін еліміз бойынша Қазақстан Республикасы парламент сенатына сайлау науқаны басталды. Қарағанды облыстық орталық сайлау комиссиясы да бүгін негізгі қызметіне кірісіп, барлық сайлаушы мәслихат депутаттарын басын қосты. Айта кетейік, сенат палатасындағы өкілетті орынға аймағымыздан екі үміткер ұсынылып отыр. Жауапты сайлау науқанын бақылауға ТМД, Шанхай ынтымақтастық ұйымы мен шетелдерден өкілдер қатысты. Бүгін Астана уақытымен таңғы сағат 10:00-де республика бойынша парламент сенатына сайлау ашық деп жарияланды. Қарағанды облыстық сайлау комиссиясының төрағасы Ерқара Аймағамбетовтің айтуынша, облысымыздағы сайлауға дейінгі дайындық шаралары сәтті аяқталған. Қазір сенат депутаттығына үміткер екі азамат пен оларды сайлаушылар рәсімге сақадай сай тұр. Бүгін таңдаушылар барлығы депутаттар, облыстық районның қалалық депутаттарының барлығы келді. Екі облыс, қала, район деңгейіндегі депутаттардың саны 298, оның ішінде үшеуі басқа жұмыстарға ауысқан кезінде, екеуі ауырып қалды, сондықтан бүгін 293 адам дауыс берді, таңдаушылар дауыс берді. Материально технический жағының барлығы тегісі дайындалған. Жалпы Қарағанды облысы бойынша сенат депутаттарын сайлауға аудан қалалардан 293 мәслихат депутаттары қатысты. Өкілет орындарға үміткерлер Рысқали Әбікеров пен Исағылов Аристотель өз-өздерін ұсынған болатын. Екі сағатқа созылған сайлаудың алдын ала шыққан қорытындылары бойынша Рысқали Әбдікеров 251, Аристотель Исағылов 41 дауыс жинаған. Республикалық орталық сайлау комиссиясының хабарлауынша 16 депутаттық мандатқа 38 үміткер тіркелген. Оларды 14 облыс пен Алматы және Астана қалаларының барлық деңгейдегі мәслихаттарының 3291 депутаттары сайлайды. Бұл сайлауда бірінші рет сайлаушыларды тіркеу, дауыс беру, оның қорытындысын шығару электронды түрде жүргізілді. Соңғы рет сенат депутаттарын сайлау 2014 жылы өткен болатын. Жанайдар Мекен, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Экспо 2017 халықаралық көрмесінде Малайзия павильонында жасыл инновациялар аптасы басталды. Мұнда биологиялық таза өнім шығаратын 7 компанияның жұмысы көрсетілген. Жанашылдықтарды журналистердің қатысуымен өткен баспасөз жиында арнайы таныстырды. Ағымдағы жылы Малайзия елінде алғашқы биоэкологиялық зауыттың құрылысы басталады деп жоспарланып отыр. Аталмыш өндіріс кешенінде пальма ағашының майынан алынатын диацидінің жылына 20 мың тоннасы өндірілмек. Малайзиялықтардың айтуынша биоэкономиканың дамуы мұнайдағы химиялық заттардың орнын алмастыра алады. Азиялық мемлекеттің павильонында тіршілік нәрі суды тазартатын, тұрмыстық қалдықтарды өңдеуден өткізетін жаңа технологиялар келушілерге ұсынылды. Жалпы айтқанда нано өнімдер көрмеге қойылды. Мы сконцентрируемся на трех основных. Жасыл инновация болашақтың кепілі. Біз 5 күн бойы басты 3 бағыт бойынша жұмыс жасаймыз. Олар инновация, биоэкология және де халал өнімдер өндіру. Көрмеге қатысуға біз еліміздің биологиялық өнімдер шығаратын үздік деген компанияларын шақырдық. Бұл апта екі елдің кәсіпкерлері үшін бір-бірімен ашық сөйлесе алатын, ұтымды келіссөздер жасай алатын бірден-бір мүмкіндік деп ойлаймын. FreezeSeed компаниясы күріш сабанынан жасалған пластикалық ыдыстар мен құрал-жабдықтарды көрмеге ұсынды. Биоыдыстар болашақ
болашақта пластикалық өнімдердің орнына қолданылатын болады. Тұрмыстық қалдықтардан жасалған биоэкологиялық ыдыстар бірден екі мәселенің оң шешімін табады. Бірі тұрмыстық қалдықтардан тиімді жолмен арылу болса, екіншісі ыдыстарды тамақ орнына қолдануға да болады. Баспасөз жиында малайзиялық қонақтар сөзінің жаны бар екенін де баршаға дәлелдеді. Я, например, могу есть еду. Мәселен, бұл ыдысқа мен тамақ салып жей алам. Ал тамақты жеп болған соң ыдысты да жеп қоюға болады. Денсаулыққа да ешқандай зияны жоқ. Оның үстіне тәтті. Мұндай өнімдерді елімізде де дайындауға болады. Жалпы бұл күріш өсіретін барлық аймақтарды жүзеге асыруға болатын жоба. Инновация апталығы аясында Малайзия елімен бірқатар келісімдерге қол қойылады деп күтілуде. Айжан Ералқызы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облысымызда жантүршігерлік жол көлік оқиғасы орын алды. Қарағанды Аягөз, Бұғаз, Талас жолының Бұқаржау ауданына жетпей, қарсы бетке шыққан ВАЗ маркалы көлігі ауыр жүк машинасымен бетпе-бет соғылған. Салдарынан 41 жастағы жеңіл көлік жүргізушісі оқиға орнында мерт болды. Мына суреттер оқиға орнында куәгерлердің ұялы телефондарына түсірілген жеңіл көліктің сау тамтығы қалмағандығын анық байқауға болады. Алдын ала болжам бойынша көлік жүргізушісі өрге қарай қарсы бағытта қозғалған. Ішкі істер департаментінің қызметкерлерінің айтуынша 27 маусым күні түскі сағат 14:00-де дабыл қоңырау түскен. Сол сәтте тәртіп сақшылары оқиға болған жерге аттаныпты. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы зиялы қауым айтып жүрген игі шараларын жандануына үлкен септігін тигізбек. Осыған қоса елімізде қордаланған ұлттық мәселелердің шешілуіне де ықпал жасайды. Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі, медицина ғылымдарының докторы Вильям Молотов-Лучанский елбасы мақаласы ұлтаралық татулық пен ынтымақтастықтың өркендеуіне негіз болатындығын айтады. Сондықтан да бұл мақалада тіл, дін, сал дәстүрімізде дамыту жолдары қарастырылған. Сондай ақ туған жер бағдарламасы әркімнің өзінің туған жеріне қызмет жасауға, патриоттық шараларды жүзеге асыруға зор мүмкіндік. Бүгінде ол шаралар республика көлемінде, аймағымызда да басталып атқарылу үстінде. Тек біздер науқаншылдыққа ұрынып, жоғарыға есеп беру үшін ғана емес, ол бағдарламаларды халыққа пайдалы болатындай жағдайда жүзеге асыруымыз қажет дейді. Біз кейінгі ұрпаққа не қалдырамыз? Олардың мәңгілік елде тұруы үшін не жасауымыз керек? Біз қоғамның сананың ашықтығын қалыптастыруға тиіспіз. Біз бүгінмен ғана шектесек, қателесеміз. Ұлттық кодты, географиялық сакральды орындарды сақтап, ол қастерлі мекендердің қасиетін түсіне білуіміз қажет. Мынау байтақ ел мен жерді қорғап, кейінгі ұрпаққа табыстау бүгінгі замандастарымыздың парызы. Қарағанды облысы әділет департаменті ағымдағы жылы зияткерлік меншік құқықтарын қорғау мақсатында келіп түскен арыздар бойынша тексерістер қорытындыларын жариялады. Нәтижесінде бірқатар көлеңкелі кәсібиелер анықталған. Әділет департаментінің назарына іліккен бірінші заң бұзушылық атақты тауарлардың атын жамылып, контрафактік кофе таратып жүрген компания болды. МакКофе маркасын заңсыз пайдаланып жүрген кәсіп иесіне қатысты әділет департаменті келіп түскен арыз бойынша тексеріс жүргізген. Нәтижесінде жалған кәсіпорынның жарнамалық баннерлері тәркіленіп, жұмысы тоқтатылған. Сонымен қатар өзге де маркаларды заңсыз қолданғандарға сот төрағасы айыппұл өндіріп алу қаулысын шығарды. Атап айтқанда, IKEA, Toyota, Lexus сияқты компания аттары да осы уақытқа дейін заңсыз қолданған. В отношении правонарушителей судом вынесены. Бүгінгі таңда әділет департаменті көлеңкелі бизнес соның ішінде атақты маркалардың атын жамылып пайда тауып жүргендер тексеру шарасын күшейтті. Аталған заңбұзушылықтар бойынша әкімшілік жаза қолданып, тиісті айыппұлдар салынды. Сондай-ақ барлық тауарлар тәркіленді, құқықтары да шектетілді. Айта кетейік, зияткерлік құқық меншіктерін қорғау бойынша әділет департаменті мен ішкі істер саласы сондай-ақ басқа да құзырлы мекемелермен бірлесе жұмыс жасауда. Қазірдің өзінде министрлік тарапынан халық арасында түсіндіру бағытындағы бірқатар шараларда қолға алынған. Қаламызда кеншілер мерекесі қарсаңында 15 жасанды сәндік сәулеттік композиция бой көтереді. Бүгінде олардың үшеуі орнатылып, қала көшелеріне көрік беруде. Аймақ басшысының тапсырмасы бойынша қолға алынған жұмысты қалалық әкімдік пен жергілікті суретшілер одағы атқаруда. Облыстық суретшілер одағының мүшелері бұқаралық ақпарат құралдарына кеншілер шаһарын гүлдендіру мақсатында дайындалған арнайы тұжырымдамасын таныстырды. Онда гүлденумен қатар шағын архитектуралық нысандарды орнату жұмыстары да көзделіп отыр. Шаһарымыздың көркіне жауаптылардың айтуынша қаланың сәні мен мәнін келтіретін осынау игі бастаманы 4 жыл бойы күткендігін айтады. Декоративные композиции, которые мы будем устанавливать. Біз дайындап жатқан жасанды сәндік нышандар қаламызды көрік
өркештендіру мен жасылдандыруға септігін тигізеді. Қаламыздың мәдениетін аша түседі және эстетикалық көріп беретін анық. Сондықтан қарағандылықтар жасылып жатқан абаттандыру жұмыстарын жақсы бағалайды деп ойлаймыз. Себебі жасанды қолтанбалы өнер қашанда адам көңіліне қуаныш ұялататыны сөзсіз. Татьяна Фрид гүлдер бір шағын ауданда 20 жылдан астам уақыт тұрады. Тұрғынның айтуынша, осы сәндік нысандар шынымен де қаланың көркін аша түсуде. Алайда кешкі серуенге шыққан кезде мына гүлзардағы сәкілерде бос орын болмайтындығын айтып, және болашақта осындай серуен алаңдарына көптеп орындықтар орнатса екен деген ниетін білдірді. Когда заселялись, деревья были совсем маленькие. Алғаш осы ауданға көшіп келгенде мына ағаштар жастал болатын. Міне бүгінде өздеріңіз көріп отырғандай жасыл желеккен алған. Абаттандыру, көріктендіру жұмыстары жасалып жатқандығы көріні бақтыр. Әрине бәрі де тұрғындар үшін, қала үшін ғой. Кешкісін осы жерде серуендейміз. Балалар велосипед теуіп, самокатпен сырғанайды. Бірақ бір нәрсе көңілімізден шықпайды. Мына гүлзарлардың екі жағы да қоршаулармен қоршалмаған. Себебі дәл жанында жол бар. Күні-түні көліктер ағылуда. Балалар үшін өте қауіпті. Бүгінгі күнге дейін қаламызда 3 жасанды сәндік сәулеттік композиция орнатылған. Атап айтсақ, сарыарқа нысаны қала орталығындағы Әлиханов және Ерубаев көшелерінің қиылысына қойылыпты. Екінші Изобилия туындысы Бөкетов гүлбағына орнатылса, соңғы Торсық сәндік нышаны Мұханов көшесі мен Құрылысшылар даңғылына орнатылған. Айта кету керек, жақын арада қаламызды сәулеттендіру жұмысы бойынша шаһар орталығындағы каскад алаңына киіз үй орнатылған болатын. Бұл композициялардың барлығы түнгі уақытта түрлі түсті шамдармен жарқырап, қала тұрғындары мен қонақтарына шаттық сыйлауда. Анар Қанатқызы, Исламбек Оспандастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалығыңызбен бөліскіңіз келсе, арнамыздың 42-56-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта болыңыз.